салуға болмады ма? Самира, сен емес пе? Ол енді бап шеш қалмауы мүмкін. Опана, жіберді деп санай бер. Атанам өзір қыдырып кетті. Не болды? Жаза сұрашын өзі. Маған бір видео келді. Алдында құлыпта витамин жұттым ғой. Соң бір өтсір өпті. Еш? Бәр. Мағанда сондай сурет келді. Помните, который туған күнде стриптиз білеген? Сен енді елуің сұрады ма? Ана, походу бәрі біздің сейфте компроматтар сияқты. Тағы да Амир деп ойлайсыңдар ма? Басқа кім болушы еді? Бізде Майшелпек қылмақшы. Короче, оның аузын жабу керек. Қалай? Білмеймін. Бір нәрсе ойластырып табу керек. Айтшыз ба, балам? Төлейміз бе? Жалаңаш бұтыңды әкең көрмесін десең. Конечно, төлейсің. Сәлеметсіз ба? Сіз қожайынды айта. Ол мен күтіп отыр. Сіз... Кім күтіп отыр? Мен бе? Мынау әбден шектен шықты ау деймін сенің. Енді менің үйіме келіп шыққан не бар? Қызымыз қайтыс болар алдында бала туғанын білесің бе? Не? Қайдағы бала? Салтанат. Жазда қыз туып, балалар үйіне қалдырып кеткен. Осыңды жабы. Есің осайын деген бе сенің? Таңат, өтінемін сенен. Немеремізді табуға көмектесші, өтінемін, Таңат. Ләззат, сен әбден өзімді кінәлайын деп есің ауыса бастапты. Салтанат енді жоқ, бәрі бітті. Біткен жоқ. Мен міндет түрде салтанаттың сәбиін тауып алам. Сосын өткен қателігімді еш уақытта қайталамай. Мен оны өзім тәрбиелеп өсірем. Репетиция болама ба керек? Марс, Динара. Әбіл қайырда сүйіндікте жоқ. Қайдағы репетиция саған? Әй, ол үшін бәрін бітті дейіндер. Рамазан СИЗО-да Арус болса төсек тартып жатыр, оны бұрғыдай білет қашан шығатын. Ясна еже дело. Енді Ләззат біздің рольдарды Сара мен Ринатқа береді. Көресіңдер, полный лажа болар. Әй, ол үшін бұл тема жабасылайықшы. Қандашы, Ләззатты ұятқа қалдырамыз ғой. Ичо, НАТО пашылы біз оған міндетті емеспіз. Білмеймін. Маған лечина ролін ойнаған ғой. Ааа, кстати, біздің Динарка актерский курсқа анкета тапсырды ғой. Мен, сен қуға дегенсің ғой? Актрисалар рольді через пастер алатын білесің бе сені? Сен стереотип деген сөзді естігенсің ба? Сауатыңдаршы, кішкене прогугли, что ли? Конечно. Біздің Ләззат аппай мүлде мандай емес қой. Е? Кеш шарып, құңдар! Әбілқайыр келді! Сәлем, қайсыңдар? Қайсың. Біз ғой сенің күткен. Ей, қалайсыз, бауырым. Рахмет, бауырым, е? Папаңа база жоқ кездейін. Оғаш жоқ. Ондай-ондай болып тұрады. Түрмеге енді кірмесің. Мен жігітім молодец, да? Сәлем, кеш қалдым. Сәлем. Күн ыстық. Саған көптен бері айта алмай жүрдім. Маған Сенбаева хабарласты. Актриса ма? Иә. Агент іздеп жүр екен, маған ұсыныс тастады. Дұрыс қой енді. Білесің, енді жұмыс істеуім керек. Ертең халық мені ұмытып кетеді. Бір жағынан ақша табу керек. Уайымдама. Барсаңыз. Қалай? Жеті жыл бірге жұмыс істеп келіп, еңсе мен оп-оңай бере салмақшысың ба? Егер ол актрисаның өз жігіті мені Италияға кетіп бара жатқанын ескеретін болса, я бере салам. Италия? Иә. Сен сонда бағанан бері менің өтірік айтып отырғанын біліп отырдың ба?
енді. Кішкене болса да сеніп қалдың ғой. Кешір. Сені жұмысқа қалай қайтарарымды білмедім. Ал мен жұмысқа қашан қайтатынын білмеймін. Бірақ сені ұстап отыра алмаймын. Егер жақсы ұсыныстар болып жатса, онда әрине бар. Мен сені дағдарыстан шығарып отырсам, тек маған не болған айтшы? Әңгіме неде? Мен саған өз-өзіне қол жұмсаған қыз жайында айтып ем ғой? Иә. Соның оқиғасы мен әбден мазалап бітті. Ол ата-анасынан жасырып, қыз туып, оны балалар үйіне өткізіп тастапты. Почему ты осы оқиғадан сен көңіліңге өте жақын аласың? Мен сол сәбиді тауып алғым келеді. Сырым датылының көтерілісі 16-шы ғасыр. Шынмен солай ойлайсың ба, Юсуп? Қайырлы күн, Ләззат. Сәлеметсіз бе, Еділ. Маған көмектесе аласыз ба? Не десеңіз де дайынмын. Иә, мен аяқ астынан кастингке шақырып жатыр. Балаларға бүгін репетиция болмайды деп айта салыңызшы. Жақсы. Онда кешке кездесеміз ба? Білмеймін, бірақ уәде бере алмаймын. Тырысып көремін. Сау болыңыз. Кастинг сәтті өтсін. Сюрприз! Мам, мұнда не алып жүрсіз? Сен іздеп келдім. Мына қызым болмағанда кешке дейін адасып жүретін едім. Алтынай апайдың сіздің мамаңыз екенін бірден білдім. Қатты ұқсайсыздар. Қызым, сен туралы балам маған көп айтады. Рас па? Иә. Иә. Мен үйде жұмыс туралы көп айтамын. Мама, былай кетейікші. Мама, енді шыныңызды айтыңызшы, мұнда мектепке не үшін келдіңіз? Сенің қызыңды көріп келдім. Енді өзің көрсетпейсің, не үйге қонаққа шақырмайсың. Бірақ ойымдама сен. Жанна маған ұнады. Өз әдемі, өзі кішіпейіл. Сені қалай жақсы көретіні көрініп тұр. Мама, маған ұнайтыңыз Жанна емес, сіз қателестіңіз. Қалай? Сонда ол қыз қайда? Ол бүгін болмайды. Сіз босқа келдіңіз. Сонда ол өзі бар адам ба, жоқ адам ба? Сен неге мен алдайсың, а? Бар, мама, бар. Бірақ қазір мен жұмысым көп болып тұр. Мен сізді үйге шығарып салайыншы. Жақсы ма? Жүріңізші. Айттым ғой, репа болмайды деп. Күте тұрайық та, ләсті пай келетін шығар. Келмейді. Сықырмай, ақшаң болмай қалады. Айтпа. Итак, 50 мыңға қадалдық қой. Кстати, осы әмір неге екеумізден ғана ақша талап етті? Асықпаңдар, ол әлі бәрімізден сұрап үлгереді. А, сендер келіп алдыңдар ма? Ләззат апайларың бүгін дайындық болмайды деді. Айттым ғой сендерге. Руслан жағдай қалай екен, барыңдар ма? Мазақтап тұрсыз ба? Мен соның кесірінен 6 сағат торда отырдым. Араларыңда не болғанын білмеймін, бірақ тауларың әлі бітпеген сияқты ғой. Ишто? Ишто емес, екеуің бұрыстап сөйлесіп, бұл тақырыпты жабыңдар. Нағыз жігіттер солай жасайды. Жарай ма, ойлан. Ойланып қойғам. Сонымен әмірге ақша беретін болдыңдар ма? Ай, сол алмайды ау. Еще таяқ жейді ол. Осы сүмеліктің атын ұмытатындай қорып. Не істеп отырмыз? Кеттік. Кеттік, кеттік. Айттым сендерге, келмей қояйық деп.
Кешіріңіз, тығыз шаруам болып қалды. Иә, әрине. Сәлеметсіз бе? Менің есімім Дара. Ләззат Омарова, танысқаныма өте қуаныштымын. Иә, Ләззат Омарова. Таныдым, жайғасып отырыңыз. Рахмет, менің мұнда келгенімді ешкімге айтпай ақ қойсаңыз деймін. Бізде бәрі құпия, адамдар бізге бақытсыз деп келеді. Иә, түсінем. Сіздерде 9-10 айлық қыз бала болса, мен асырап алар едім. Өте дұрыс шешім. Асырап алу өте қиын процесс. Ана бақыт үшін бәріне шыдауға тура келеді. Жолдасыңыз бар ма? Жоқ. Қиындау екен. Бірақ бәрін шешуге болады. Келіңіз, жақынырақ отырыңыз. Жетім балалар өте көп. Ребят, точно осы жерде парковаться дейді ма? Төлеген, сен есің дұрыс па? Дұрыс айшы қорқыту жоқ. Не болды, өнің өшіп қалды, сөйлесей. Біздің копиялар қайда? Қайтарып бер. Қайда? Компроматтардың копиясы қайда? Менде жоқ. Сатып жіберген. Тағы ма? Сенің денің дұрыс па? Біз саған сонда неше ақша төледік? Қайда едім саған? Менің анам хат тауып қалды, сол үшін сатып жібердім бәрін. Ақша керек болды. Қазір мен жылап қаламын мен. Алдың күні біреу маған көп ақша ұсынды. Соған бере салдым бәрін. Ничего? Кімге саттың? Білмеймін. Әйтеуір копияларды камера храниіне қалдырдым. Ал ақшаны шотқа лақтырып жүрді. Звонда банкке. Кім жіберген анықтаймыз қазір. Давай. Жүріп, сендер рәндім маған сеніп отырсыңдар ма? Вообще ешкімге сенбеуім мүмкін. Қойшы, Динара. А что, банк-то ондай мәлімет бере ма? Алло? Мен картама түскен ақша жайында мәлімет алайын деп едім. Сен бесе өзің тыңда. Пацаны, короче, галяк. Банк ақшаны түскенін айтады да, бірақ кім екенін нақты білмейді. Зараза. Алсам бола ма? Мәй. Жоғым. Сен туралы енді есімейтін болады, сұр қоян. Ребят, отправительдің кім екенін табатын адамды білетін сияқтымын. Кім? Е, шығарып отыр. Сатсанарға ақша төлеу керек. Синяктар үйде де кететін. Хорош. Все. Пока. Оу! Қорқпа. Біз жай сөйлесу үшін келдік. Отыр. Не керек? Әмірден біздің компроматты біреулер сатып алыпты. Айттым ғой, оған сенуге болмайды. Короче, ақшаны кім аударғанын тауып бере аласың ба? Білмеймін. Тырысып көру керек. Оу, есіңде болсын. Біз сенің досың емеспіз, түсіндің ба? Просто бұл барлығымыздың темамыз. Само собой.
Хорошо, Расама? Нормально. Әмірге ақшаны кім жібергенін таптың ба? Минут сайын сұрай бермесең тауып қаламын. Короче, бар ғой. По-любому осы адам, осы мектептің бір адамы. Өйткен ол өзін не сатып алып жатқан анық білген. Динарка, қайда кеттің? Туалетке. Че там енді? Қалай? Динара! Динара, тұра тұршы, бір минут. Шынымды айтсам, асықып тұрма, апай. Мен сені көп ұстамайым. Салтанат туралы сұрайын деп едім. Оның Рамазанға қарсы компромат болғанын білем. Клофелинге қатысты. Не? Өзірге айтып әуре болма. Екеуінің арасында қандай жанжал болды? Онда ештеңе болған жоқ. Динара, жүрші. Отыр. Маған өтірік айтпа, мен сенің жауың емеспін. Ал мен дос болсам, өзіңе жақсы. Мен саған көмектесем. Сен актриса болып, жақсы рөл ойнағын келеді ғой. Сізді бизнеске жіберу керек. Салтанат пен Рамазанның арасында не болды? Ну, короче. Салтанат Рамазанға угрожать етті. Ал ол оған біреуге айтсаң аямайым, түбіне жетерім деді. Дәл солай деді ма? Иә. Әлесінде. Өйткені бұл салтанаттың қазасынан екі күн бұрын болған. Рахмет саған. Әзірше осы да жетеді. Так. Давай. Завис. Блин, Динарка қайда кетті? Бас көрші. Не болмасам, қорқан соқты. Өзің дұрып көрші. Әмірге ақшаны жіберген. Салтанат? Сайтаналарына өнегер жазылмай қалды. Құдайға шүкір осында екенсіз ғой. Не болып тұрыңыз бұзылып кетіпті ғой? Ана Омарова біздің мектепке жайдан жай келген жоқ. Оқушылардың барлығынан Айтболова туралы сұрастырып жүр. Салтанат жайлы ма? Иә. Не үшін? Білмеймін, бірақ өзінің спектакліңізде Салтанаттың достарын алыпты. Бірдеңе тымсықлеп жүр. Элиталық мектептің қайғылы оқиғасы дейсіз ғой. Директорға айту керек. Одан не табасыз? Қалайша, мектептен қуады. Мектептен қуғанымен Еділдің көңілінен қуа алмайсыз ғой. Жоқ. Біз оған Ләззаттың маскасын шешіп, шын бейнесін көрсетуіміз керек. Ол бірдеңе жасырып жүр. Сіз асықпаңыз. Тағы бақылап көрек, жарай ма? Далба соғымдан? Фильм ұжысып сияқты балар. Тоқта, мұйымыз сетік бірек. Салтанат өліп қалған. Бұл точно ол емес нау. Біреу Салтанаттың карточкасына жіберу мүмкін. Естерінде ме ол клубта әрдайым картасымен төлейтін? Яп. Бірақ ол өзінің ғана карточкасы болады, онда жа ата-анасы білмейді. Стоп. Салтанаттың карточкасы алтын сызығы бар жасыл картам еді? Я, а чё? Мен білетін сияқтың біздің құпиямызды кім алып кеткен. Рамазан?
Сәлем. Не істеп жүрсіңдер? Қайда қашып кеттің? Не болды сендерге? Жан, біз бәрін білеміз. Әмірге ақшаны жіберген сен. Динарка, короче, біз саған қаз көтерілеміз. Сен алғаныңның бәрін қайтарасың. Түсіндің бе? Бәрін осыған көшірдің ба? Самира. Дура, фильм ужасов сияқты. Дебил. Конечно. Сонымен, подруга, сөйле. Айтатын бірдеңе қалды ма? Сен салтанаттың ең жақын подружкасы едің. Саған картаны алу опаңа екенін мен қалай бірдестен түсінбегім. Прикольно. Подружка шок карточкасы бар. Сен ол карточкамен төлеп жүрген негізінде мен көргем. Просто мен оған мән бермеппін. Сонда нафига? Сен ақшадан қысылмаушы едің ғой. Саған қарағанда. Аузыңды жап ішсің. Ей, қойыңдаршы. Біз Амирдің ақшасын төлеуге барғанда ойланып қалдым. Че, нормальная тема. Жақшадан сонша ақша табуға болады. Сен сонда бізді тонаған келдің ғой? Мен актриса болуыма әке шешем рұқсат бермейді. Мектеп бітірген соң мен кетем, ал ол үшін маған ақша керек. Күтпеппін сенен, Динарка. Ну кешіріңдер. Ну кешіріңдер деп сен бізден құтыла салам деп тұрсың ба? Не болды саған? Молодец. Зачет саған. Ты нас сделала? Молодец. Бұнда іске маған неге менің миым жетпеген? Топас болсаң сондай болады енді. Енді салтанаттың карточкасы ортақ па? Кетші. Че там? Не істейтін болдың? Динараның выходкасын айтасың ба? Қызың бәлеген сенің, ә? Мықты екені рас. Бірақ маған шантаж жасаған үшін мен оны по-любому сазанын тарттырамын. Ей, қалай? Көресің ол мен. Ерекше бір нәрсе ойлап тұрамын. Қайсыңдар? Әзірт Омар ол. Давай, келе бір. Алло, Рамазан. Алло. Бұл Ләззат Омарова. Сен мен репетицияға дейін кездессем деп едім. Не үшін? Әбілқайыр ханның тұлғасы жөнінде. Өзің білесің ғой, сен басты рөлді сомдайсың. Самира мен де сөйлесесіз ба? Жоқ, сен мен ғана. Жарайды онда. Фильмде отқаннан жақсы ойтыр.